сонау 80 жылдары осы Алматының бір қызына үйленді де өзінің еліне алып кетті. Өзінің елі сол Гурьев болатын. Қазіргі кезде Атырау ғой. Гурьев деп аталатын. Сол қалаға алып келген кезде әр елдің салты басқа, иттері басқа. Ана жесін шешіп, ұзын көйлек кигізіп, енесі басына орамал тағып, есен келін болды. Қазақша білмесең, білмейін ғой, өзің әбі үйреніп кетесің. Біздің елде мынандай салт бар. Ертең таңертең мына көрші қолаңның әйелдері келіп, сенің қолыңнан мына тойдан бұрын дәм татады. Біз дастарханды шайдың бәрін дайындап береміз, тек келін ретінде құйып отырсаң болды. Бірақ мылқау адам сияқты үндемей отырмай, арасында алып отырыңыздар, жеп отырыңыздар, ішіп отырыңыздар деп сыпайыға айтып отыр депті. Сөйтсе жаңа қазақша білмейтін келін байқұс күні бойы алып отырыңыздар, жеп отырыңыздар, ішіп отырыңыздар деп шақырды. Ертесінде дастархан жайылған, самауырдан келін бір қырын қарап сыпайы шай құйып отыр дейді. Енесі қайта қайта қарайды, сөйтсе келін жақсы сөзді ұмытқапты. Самауырында ауыстыра берген кезде бірге ілесе шығып, енесі айтатын көрінеді, айналайын ау, кеше саған айттым ғой, неге үндемейсің десе, жарық келін айтады, апа, ұмытқапты. Алып отырыңыздар, жеп отырыңыздар, ішіп отырыңыздар деп айтып отыр, қанша қиын. Бұл бекер келіп отырған адамдар емес. Бұлар ертең сені бір жерге, әрбір жерге барғанда бәленбайдың келі сондай екен, бүгінбайдың келі мұндай екен деп айтады, бұлар дұшпандар ғой деп. Сөйтсе жаңағы сөзді есіне түскен келін, апа болып қатырамын есіме түсін деп. Қайтып келіп шай құйып отырған келін айтады дейді, алып отырыңыздар, жеп отырыңыздар, ішіп отырыңыздар, сіздер дұшпансыздар ғой деп. Сөйтсе жаңағы дұшпан деген сөз бір жақсы сөз екен деп ойлаған ғой. Алып отырыңыздар, жеп отырыңыздар, ішіп отырыңыздар. Енді мынау тамақтан алып отырсыздар, ән айтылып жатыр. Енді асқазан жұмыс істеп жатыр, мынау құлақ бәрі жұмыс істеп жатыр. Соның ішінде енді миды жұмыс істетсек кішкене. Тойдан жан жақты болып барса дейді. Ол миды жұмыс істету үшін мен сіздерге жұмбақ жасырайын. Екінші кластың кітабынан алынған жұмбақ. Әрине арасында қалжың әзілі бар. Бірақ көп тойда болып айтылмайды. Тойдағы айтылатын жұмбақтардан айтсам, сіздер бірден шешесіздер. Бірінші жұмбақ. Ауылда өскен азаматтарға ол өте оңай жұмбақ. Бірінші жұмбақ. Қойдың құдашасы, текенің балдызы, ешкінің енесінің туған сіңілісі. Ол не? Кім біледі? Ауыр айталай. Қойдың құдашасы, текенің балдызы, ешкінің енесінің туған сіңілісі. Бәріміз біліп отырмыз. Лақ дедіңіз, жақындап қалдыңыз. Лақтан үлкені. Кім айтты, кім айтты, кім айтты? Ағамыз айтты, естімегендеріңіз естіп алыңыздар. Қойдың құдашасы, текенің балдызы, ешкінің енесінің туған сіңілісі. Ол не? Шымыш. Шымыш. Айналайын, ағайын. Ағамызға сыйымызды тартып өтсек. Аға, мына кітапты көп оқығаныңыз көрініп тұр. Сыйымызды қабыл алыңыз. Бәрекелді, бәрекелді. Арасында осындай миымызды жұмыс істетіп отырайық. Әлде тағы оралып-оралып келе береміз. Сонда жаңағы ортамызға мына тост мәзірінде ұмытып кетпейік. Алия Құдағи, Мария Құдағи, осы Құдағиларға қошеметтер. Жұлдыз Құдағи. Осы құдағайлардың құрметіне қошемет беріп, ортаға шақырса. Келіңіздер. Құлысы, осы уақытқа дейін бақша егет, дашасында неше тұрдың бәрінде маған өзің алған тұқымдарын көшет беріп тұрады. Мынаның бәлемдей витамині бар, осын отырғызыңыздар. Айтып қойып бәрінде, мен құдамын өз өсірген помидорын өз алған тұқымынан мен барғанда өсіп беріп еді, осын тұқымын алып егіп қой деп. Менен бір гүлдердің тұқымын алып, өзі бір гүлдердің түрінге барып, сөйтіп алмасып тұрамыз. Осымен тәжірибесі көп ол жағынан. Ауырмаңыз, жаңағы ана кішкентай шөбереміздің қылығынан тоймай, қазір-қазір құлықтарын бәрі шығып, аталап сізден жаныңыздан шықпай, жағалап сізді өте жақсы көр. Аспанымыз ашық, деніміз сау болып, деп қуаныштарда осындай тойларда кездесе берейік. Бүгінгі тойыңыз құтты болсын.
той тойға ұласа берсін. Құдай қаласа осы бала шағаңыздың мейіріне, махаббатына, ықыласына осылай бөленіп, өмір жасыңыз ұзақ болсын, денсаулығыңыз мықты болсын. Мына кітабымызды көріп отырмыз. Бәрімізге қызық мына кітаптың ішінде не бар екен. Мына баяғы заманда үлкен энциклопедиясы сияқты болып тұр ғой енді. Соған ұқсатып шығарған екенсіз. Мына кезінде өзімнің де әкем кітап жазған. Шынымды айтсақ, бала шаға менен біз бәріміз осы папамның неге кітап жазды, осының не қажеті бар дегенбіз енді ол бұдан 10 жыл бұрын. Сөйтіп уақыт өте келе оның бәрі керек нәрсе екен. Уақыт өткеннен кейін бәрібір ол кітапты алып оқиды екенсің. Ішінен керек нәрсе жаңағы әкеміз бізге айтпаған сырын сол кітапты көп сырын сол кітаптың ішінен тапты. Құдай қаласа мына неге болсын бәріміз де ертең біздер де осы кітапты қолымызға алатын шығармыз, оқитын шығармыз.